Жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың туғанына 175 жыл. Қадырғали Қосымұлы, Жалайри атындағы орта мектеп гимназиясының 6 А сынып оқушылары. Домбырасын серік қып өткізді Жамбыл ғасырды. Өлеңді төгіп өрнектеп, асулардан асырды. Қара терге малынып, еңбегі кетіп далаға, тойса тойды тамағы, тоймағанда аш жүрді. Саңғыратып даланы, әнді шырқап көлбедім, өлеңмен ойып оюды, сөзді мініп желдедім. Сонда менің көргенім: құнарсыз дала, қаралы ел, күңіренген, зарланған, қанын сорған жыланнан ғасырлар арыла алмаған. Көз жіберсем алысқа, көпті көрдім дегенім, көп зарыққан ел екен, шексіз дала дегенім, ұлтарақтай жер екен. Ерлерді көрдім дегенім, ер емес екен, кем екен. Хандарды көрдім дегенім, халыққа қонған шер екен. Тауды көрдім дегенім, тау емес екен, дөң екен. Өзен, көл көрдім дегенім, көз жасынан сел екен. Кемдіктің кесіп бұғауын, енді азаттың құсы боп халқым кірді берекең.